Сәлем, достар! Сіздермен мен, Сымбат KZ. Бүгінгі видеода маған Нани түскен болатын. Наниді көп күттім. Мынадан түскен болатын. Магазинді білетін шығарсыздар. Сол жерден мынандай бесплатный ящиктан түседі. Сол көп күттім мен Наниді. Эпическийдағы ең любимый бравлерім Нани ғой. Ну, суретін қоймаймын, өйткені әлде қояйын ба? Вообще мынау сурет күшті болып тұр. Мен қазір кімнің клубындамын? Мегаплейдің. И так, достар, ешкім жоқ менімен ойнайтын. Ал ендеше біз бір екі катка ойнап жіберейік. Кеттік, достар. Мен ойнап отырғанда көп сөйлемеймін, өйткені мен ұтылып қалуым да мүмкін. Нанимен бағана бір рет ойнағам. Ну, плюс екі ақ не алдым, кубок. Қиын ғой то негізінде, оңай, бірақ та мен Наниді бірінші рет түсіріп тұрғандаймын. Так, мында бұл өлтірейік па? Оу, өлтіріп тастадық. Все, уже үш ақ бойцов. Мә, мен оны қарамаппын да ғой. Оу, о, оу. Ә. Көрдіңіздер ме, мен онша қатты ойнай алмаймын Нанимен, өйткені кішкене қиындау екен. Бірақ та топ бір алдық. Мен сол квесттер орындап отыр, квесттер орындаймын деп кіргенмін ғой негізінде. Көбінесе квесттерімді, ойбай, сообщение келіп қалады екен да видео түсіріп жатқанда. Үнемі сондай. Мен Наниді көп күттім, айта кетейін. Өте, өте, өте көп күткенмін. Өлтіріп үлгерем ба? А, өлтіріп үлгердім. Так, мынаны сындырамыз. Так, мынаны сындырамыз. Бері кел, бері кел. Кетші бар онда, кетші бар. Келмесең келме. Өлгісі келмейді ғой кейбіреулердің. Топ бір алуға тырысады, бірақ та тырыспайды. Хе. Так, мында Шелли. Шеллидан қорқамын мен примерно. Әсіресе ультасынан қорқамын. Жоқ, маған берме ультаңды. Кетші бар. Бұл, аха, бұлға берді. Мен өлтірдім оны. Чш, мында тихарай, тихарай отырамыз. Сосын бум. Ой, мен мынаған қарай беріп жібердім ғой. Ой, былай басып үйреніп кеткенмін мен ше. Андай былай атпаймын да. А, ақпашы, мен Леон Киз деген аккаунтымды білетін шығарсыздар. Мен ол аккаунтымды вообще ала алмаймын, өйткені ол аккаунттан айырылып қалған болатынмын. Ну, ол басқа телефонда бар, бірақ та мен ол телефонмен видео түсіре алмаймын да. То мен ящиктер жинаймын дедім да. Көзім қысып кетеді ғой ящиктерді ашуға. А қазір ашамыз. Мына, аштық. Дым да түспейді, білініп тұр ғой. Уже Нани түсті ғой. Мына гемге жетіп, ой, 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 то есть, то есть, то есть, то есть, мынау. Мына гемге жетіп, 40 гем болады. Мынаған 50. Мынаған 70. А, все, вот. Бағана баговать етуге сәл ақ қалды ғой. Білесің ма? Жарайды. Короче, менің телефоным қатып жатыр. Так, басқа карталарды ойнап көрейік. Так, пробол ойнап көріп, давай, кеттік. Пробол, пробол, пробол. Мен любимый ойыным ол гора... Мә, ұмытып қалдым. Так, мына, ой, мен де тупой. А? Дым түсінбей қалдым, айта кетейін. Өйткені непонятка. Ей, допты маған бер, маған бер, маған бер. Давай, гол соқ. Еба. Гол соқпайсың ба? Мен аналар не кезінде өліп қалдым. Давай, давай. О, молодец. Ну, броволда мен вообще гол да соға алмадым. Мыналар ғой гол соғып тастам. Мынау әсіресе, мынау, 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 мынау. Динамайк, кешір, мен играть кнопканы баспаймын. И қазір біз горячая зонаны ойнайтын боламыз. Өйткені ол менің любимый каткамның біреуі. Ну, күшті да. Үшеу ма әлде біреу ма? Мә, екеу! Мына жерден деревмен жүрсең күшті ғой. Бірақ та дерев алған жоқпын мен. Мә! Жүре! Роза! Ау! Жарайды. Жарайды, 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 тиіспеші, тиіспеші, только тиіспеші, тиіспеші. Тиіспеші, тиіспеші. Тупойлар сияқты жүрмін ғой. Өліп қалдым. Өзіме де сол керек. Өзім де дұрыстап ойнамаймын да, өзім де айтып қоямын. Осы ойынды жақсы көремін деп. Ал енді мынау қазір ультасы жібереді. Мә, ультасы қатты тиген жоқ. Ура, наконец-то. Өлген жоқпын. Неужели өлген жоқпын? Деп. Так. Так, қазір. Мә, о. Блин, мынау сообщениялар надоел, WhatsApp. Өтінемін, жаза бермеші. Айбай, Бали өлтірді дегенге сенбеймін мен. Мә. Мә, жынданған смайлик жіберемін, кетші бар. 0 кубок әйтеуір. Мә, нубтар ғой таза. Кімді алайын? Ой, то есть кімді шақырайын? Ешкім. Неужели? Демей қояйын, уже надоел. А, достар, менің каналыма 200 подписчик жинап беріпсіздер ғой. Мен ол жайлы айтуды ұмытып кетіппін. Енді есіме түсіп тұр. Мен сол 200 подписчикке орай конкурс ұйымдастырайын деп едім, бірақ та ұйымдастырмайын деп шештім. Өйткені әзірше ешкімде киви деген жоқ, зато ақша жоқ дейді, спонсор керек десем. Ну, бірақ та YouTube каналға салайын десем, ол да болмайды. Мен примерно негізінде 500 подписчиктен кейін бірақ саламын деп ойлағанмын. Так. Неге салайын деп па? Ұтуға тырысамыз. Біз бірінші, біз бірінші. Бали кетші! Шыныма тиіпті. Жезанас! Еба! Ей, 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 мына қайда құртам? Мә, қайда құртатынын өзім білмей қалдым ғой. Қайдан білемін, біреуге тиген шығар деп ойландым. Мынадан 8 побед. Ұрып қаламын ғой. Жарайды, достар. Так. Біраз 3 карта ойнадық, былай үш бұрыш қылып, өйстіп, ой, үш бұрышты қылып орындадық. Короче, міне монтажда көрсетемін. Қазір көрсете алмай тұрмын. Ал ендеше сіздермен бірге болған мен, Сымбат KZ, барлықтарыңызға, короче, сау болыңдар. Лайктарыңды басып, каналға тіркеліп, қасына шыққан колокольчикті басуды ұмытпаңыздар.